Бұрша Рысқұлов ауданында халықаралық қарттар күні мерекесі кеңінен аталып өтті. Үлкенге құрмет, кішіге ізет бар ел өркендейді деген ұйымдастырушылар қарияларға сый қошемет танытты. Бала шағаның қызығын көріңіздер. Төбелеріңіз көкке жеткізетіндей жетістігі болсын ұлыңыздарыңыздың. Болашағы баянды, ғұмырлы болыңыздар. Ең алдымен аудан әкімінің орынбасары Әлібек Терлікбаев 82 жастағы Тенекбаев Төлепбек Оразымбетұлын арнайы барып құттықтап, сый-сияпаттарын табыс етті. Қазір Төлепбек ақсақал 30 немере, 12 шөберенің атасы. Табан еңбегімен елдің қадірменді қариясына айналған ұрпаққа өрісті өнеге екендігі ақиқат. Мұның бүгін қарттар күні құтты болсын. Қарттарын сыйлаған ел бақытты ел. Біз өзіміздің мемлекетіміз бай мемлекет болсын. Başlarımız prezidentimizden bastap baralgayın alayın, yerin kal, yerin kamın oylağan, jağdayın oylağan, jaksı başlardan bolsun. Biz soğan rızamız. Сонымен қатар осы күн аудан орталығында спорттық сауықтыру кешенінде спорт денсаулық кепіл ұранымен мерекеге орай ақсақалдар арасында аудандық спартакиада ұйымдастырылды. Аулар дегерлері гір тасын көтеру, үстел теннисі, садақ ату, қол күресі секілді 5 спорт түрінен сынға түсті. 35 32 32. Мерекелік шара аудандық мәдениет өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласып, мерекенің шырайын келтірді. Дәурен Додырбай, Ғалым Райымбаев, Жамбыл Ньюс.